Баршаңызға сәлем, мен каналыма қош келдіңіздер. Бүгінгі мастер-класта біз осындай сіледей тоқитын боламыз. Видеоны бастамас бұрын менің каналыма тіркеліп қойуды ұмытпаңыздар. Мындай жіптен тоқимын. Ализа Дива Silk Effect 100 грамда 350 метр. 100% акрил. Түрік елінің өнімі, өте әдемі жіп. Мендегі крючок номері 2.5. Осындай крючокпен тоқимын. Менің тоқитын аяқ өлшемім 37-38 размерге. Бірінші қатарымызды бастаймыз. Саусағымызға осылай айналдырып аламыз жіпті. Бізде осындай сақина пайда болады. 1, 2, 3. 3 ауалмегі бізде бір накетті столбик болып есептеледі. Енді осы сақинаның ішінде тағы да 11 рет накетті столбик тоқимыз. Жіпті іліп аламыз крючокқа. Сақинадан өткізіп, жіпті тартып шығарамыз. Жіпті іліп алып, 2 ілмектен өткіземіз. Тағы іліп аламыз да өткіземіз. Осылай 11 рет тоқимыз. Барлығы бізде 12 столбик болуы керек. Міне бізде 12 столбик болды. 3 ауалмеген қосқан кезде барлығы 12 столбик болды. Енді мына жібімізді тартып, сақинаны жабамыз. Қатардың басымен біріктіреміз. Енді екінші қатарымыз тағы да 3 ауалмегі. Осы жерге тағы да бір накетті столбик тоқимыз. Тағы да келесісіне 2 рет накетті столбик тоқимыз. Тағы біреуі. Осылай әр столбикке 2-2 столбиктен тоқып шығамыз. Екінші қатарымыз осындай болды. Қатардың басымен біріктірейік. 3 рет ауалмегі. Келесі столбикке 2 рет накетті столбик тоқимыз. 3 рет тағы біреуін. Енді келесісіне бір столбик тоқимыз. Одан кейінгісіне 2 столбик. Осылай 1-2-1-2-ден кезектестіріп тоқып шығамыз. Міне, үшінші қатарымыз тоқып болдық. 1-2-1-2 столбиктен тоқыдық. Енді төртінші қатарымыз. Ауалмегін көтереміз. Жандағы столбикке бір накетті столбиктен біреу тоқимыз. Одан кейінгісіне 2 тоқимыз. Келесіне бір столбик тоқимыз. Келесіне бір столбик тоқимыз. Одан кейінгісіне 2 столбик тоқимыз. Одан кейін бір столбик, бір столбик, сосын 2 столбик. 1, 1, 2. Солай жалғастырып, қатарды аяқтаймыз. Бізде осындай болды. Менде барлығы мына жерде айналдыра 48 столбик болды. Мен 37-38 размерге тоқитын болғандықтан, маған осы диаметр жеткілікті. Енді әрі қарай сіледейді тоқи береміз. Сіздерде крючок жіптеріңіз басқа болуы мүмкін, сондықтан аяқтың өлшеміне байланысты. Менің каналымда видео бар, өлшемді қалай алу керектігін, қанша ілмек болу керектігі жайында есептеу туралы төменге сілтеме қалдырамын. Сол бойынша өздеріңізге керекті өлшемге осыны тоқып алсаңыздар болады. Өзімізге керегін тоқып болғаннан кейін тағы бір қатар мен ешқандай столбик тоқымай айналдырып тоқып шығамын. Міне, мен өзгертусіз бір қатар, 5-ші қатарды тоқып шықтым, айналдырып. Енді мынау біздің 6-шы қатарымыз.
Мінекей, мынау 5-ші қатар толық жабылатын. 6-ші қатар мынау біздің негізгі өрнектен басталады. Осыған келдік. Міне, табан жағын тоқылатырмын. Енді мынау өрнегін тоқимыз. Ол үшін 1 2 3 4 ала ілмегі 1 2 3 4-үн қалдырып кетеміз, 3-үн қалдырып кетеміз. 4-іншісіне әкетті столбик тоқимыз. 1 жанындағысына 2-ші және 3-іншісі. Тағы да ауыл мегі 5 рет. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5-іншіге бір накетті столбик тоқимыз. Екі ауыл мегі жіптелеміз. Жанындағыға бір накетті столбик. Тағы да 5 ауа ілмегі 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5-шіге бір, екі, үш, төрт қалдырып кетеміз. Бесіншісінен әкетті столбикті оқимыз. Бұл жерге де мынаған симметриялы етіп тоқимыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш қалдырып кетеміз. Төртіншісіне тоқимыз. Әрі қатардың соңына дейін әкетті столбиктер тоқимыз. 7-ші қатарға келдік. Табан бөлігі. Алдыңғы бөлігіне келдік. Мына жері өзгеріссіз. Екі ауыл мегі. Енді мынау біздің ұяшықтың ішіне 8 рет накетті столбик тоқимыз. 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8. Енді қайттан екі ауыл мегі. Осы накетті столбиктердің үстіне накетті столбик тоқимыз үнемі. 4 ауа ілмегі. 3, 4. Әрі қарай накетті столбиктер тоқимыз. Міне тағы да ортасына келдік веерге. Бізде мына екі шеті өзгеріссіз. Тек мұны орта саны өзгеріп тұрады. Бір ауыл мегі. Ортағы 8 накетті столбиктерге тоқимыз. Біріншісіне накетті столбик тоқимыз. Бір ауыл мегі. Екіншісіне накетті столбик тоқимыз. Бір ауыл мегі. Келесісіне де накетті столбик. Бір ауыл мегі. Осылардың соңына жерге дейін тоқимыз. Не осылай болды. Енді бір ауа ілмегі. Әрі қарай қатарды тоқып бітіреміз. 9-ші қатарымыз. Мынаған келдік, мынаны тоқимыз қазір. Мына жері болдым тоқ. Бір ауыл мегі. Енді мына столбиктің үстіне
бірін әкетті столбик. Екі столбиктің ортасындағы ауа ілмегіне столбикті оқиымыз. Жергетте столбикті оқиымыз. Осылайынан барлығына столбик, барлығы бізде, осы жерде 15 столбик болу керек. Не осындай вейер шықты бізде. Бір ауа ілмегі. Шамалы қалыңдау жіппен тоқса, қалыңдау болып шығады. Менің тоқып атқаным, мынандай той жиындарға, сондайға киіп баруға өте әдемі. Жіптің өзі жылтырап тұрады. Өте тамаша жіп бұл. Әрі қарай қатарды аяқтаймыз. Мына екінші веерді бастағалы жатырмыз. Осы жерде 5 ілмегі, 1, 2, 3, 4, 5. Енді мына жерде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8-ші столбикке тоқтаймыз. Бір столбик, 2 ілмегі, осы жерге тағы бір столбик. Біріншісінде біз екі көршілес столбикке тоқыған болсақ, мына жерде біз екеуінің бір столбикке тоқимыз. 2, 3, 4, 5. Әдеттегідей тоқимыз. Жерлерде өзгеріс жоқ. Не осылай болды. Енді осыдан әрі қарай. Осы мына қатардан қайталанып кете береді. Бізге өзімізге керекті биіктікке дейін тоқимыз. Төрт вер тоқып болдым. Осындай. Енді мына өкше бөлігін тоқимыз. Жіпті қиып аламын. Енді шетінен мына біздің жолақ бар ғой. Осыдан бастаймыз. Шоу әлмегі. Мына жерге біздің 4 ауа әлмегі жаққа 4 рет накетті столбик тоқимыз. 1, 2, 3, 4. Әрі қарай накетті столбиктер тоқимыз. Мына жанда да осы сияқты симметриялы етіп тоқимыз да. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 қатар тоқимыз. Не біз 12 қатар тоқып болдық өкше жағын. Енді жерде мына өкшесінің формасын келтіреміз. Өкшесіне шамамен 1-1,5 сантиметр қалған кезде ілмектерді қысқарта бастаймыз. Ол үшін мен 12 қатар тоқыдым. 13-ші қатарда осылай ортасынан 6 столбик белгілеп қойдым. Осы белгілеген столбикке келген кезде осы белгілеген столбиктен бастап накетсіз столбиктер тоқимыз.
ары қарай лакетті столбиктерді оқимыз. Міне бізде осындай болды. Мына жағы былайынан ойық сияқты болып тұрады. Енді осы жерге келдік, тағы да қысқартатын жерге. Бұл жерде столбиктердің санын қысқартамыз. Біріншісі, екіншісінен өткіземіз. Бірге қосамыз. Келесі. Бірге қосамыз. Және үшіншісі. Бірге қосып жүреміз. Әрі қарай накетті столбиктермен тоқып бітіреміз. Осы жерге дейін, соңына дейін тоқимыз. Қайтадан мына жерге дейін тоқып келеміз. Неке? Енді үшінші қысқартуымыз. Бұл жерде біз мына үшеуін қосамыз. Үшеуін қосамыз және накетті столбикпен. Бірінші, екінші, үшінші. Барлығын қосамыз. Мынау алты столбикті бір столбикке айналдырдық. Әрі қарай әдеттегідей накетті столбиктермен тоқимыз. Осы қатарды бітіргеннен кейін тағы екі қатар накетті столбиктермен тоқимыз. Мынаның үстінен накетті столбикті тоқып кетеміз. Міне осындай болды. Тағы да екі қатар тоқыдым. Міне біздің қысқартқан ілмегіміз столбик. Енді осыны қосып өкшесінен қосамыз. Осылай теріс қаратып аламыз. Енді осыны беттестіреміз ілгектерін. Міне осылай. Келесі. Міне осылайынан соңына дейін тоқып шығамыз. Міне. Осындай сілезе дайын болды бізде. Келгенде әдемі тұрады аяққа. Сіздерді тоқып көріңіздер, ұнайтынына сенімдімін. Видео ұнаса лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Және де төменде подписация кнопкасын басып қойыңыздар.